Армысыздар, эфирде диалог бағдарламасы. 42-тің 6-сынан елімізде аңшылық маусымы басталды. Бүгін диалог бағдарламасына келіп отырған облыстық орман және аңшылық шаруашылығы аумақтық инспекциясының басшысы Жанатаев Ереже Бертайлымен әңгіме осы турасында өрбейді. Ереже Бертайлы, диалог бағдарламасына қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе. Елімізде 42-тің 6-сынан аңшылық маусымы басталды. Осы жолы құстардың қандай түрін атуға рұқсат беріліп отыр? Осы мен биылғы неткенде қазір ереже бойынша бірінші сенбі 42-тің сол неткенде күзгі аң уақыты басталады. Қазіргі уақытта мен нетке атуға болатын, оның ішінде қаз, қаздың өз бір түрлісі бар, қараша да бар, қаз. Содан кейін барып ирок, ироктың барлығы өз неткенде, біз айтамыз ғой неткенде, қоңыр ирок бар, сосын барып шырғы, барлық ироктар ғой. Сол ішінде тағы да қасқалдақ, одан кейін құр, біздегі неткен шілде көгаршын. Сол неткенде, соларға мен қазір неткеннен кейін, не бойынша, заң бойынша аң ашылған. Тізімде атуға болатын құстардың саны қанша жалпы? Ол біз өзімізді неткеннен кейін, неткеннен кейін өз әргім нелер, жекеменшіктер, аң жағынан нететін аң шаруашылықтары. Олар өздері неткеннен кейін, соны мынау учетін жасайды, сол учетпен неткеннен кейін бар, соның ішінен барлығын ана биологическое обоснование істеп, соны жылдан неден өзіміздің үкімет рұқсатын береді. Сол каждый несін өзіне бөлінген, әргім несімен тұрғыл. Саны барлығы есептелінген, ал енді міне өзі неткеннен кейін мынау жекеменшіктер қазіргі уақытта барлық сол рұқсаттарын қанша кімге қандай екенін, қазы бар ма, ирогы бар ма, құрғанша барлығы сол несін рұқсаттарын алды. Сол қазір соның барлығын тұрғыл, міне мынау аңшыларға жеткізілді, путевкасын барлығын берілді тұрғын неткеннен кейін. Бұл тізім неше жыл бұрын бекітілген және биыл қандай да бір өзгеріс тұр бар ма? Биылғы жыл міне қазір ешқандай өзгеріс, неге мынау сол аң жағындағы ережеге ешқандай өзгеріс жоқ, биыл нетілген жоқ. Ал келешекте енді оны болады деп есептеймін, өйткені келесі жыл 15 жылы сондай өзгерістер ақырын нетеді болады. Ал қазір неткеннен кейін мынау ереже өзі 11 жылы нетілген. Құстардың түріне байланысты ма, әлде уақытына байланысты ма? Сол міне кішкене өзгеріс болса, сол уақытына шығар. Өйткені міне қазір неткеннен кейін бірінші қыркүйек айындағы ол кешірек деп есептейміз. Өйткені ол тамыздың бас кезінде, шілде айында уже мынау ироктар барлығы балапандары қанатына тұрып ұша бастайды. Бұл қанша жыл бұрын бекітілген тізім негізі? Бұл уже неткен бекітілгенде 10 жылдан асты, неткен солдан кейін неткенде. Енді қашанға дейін созылады бұл маусым? Мынау енді шын айтқанда барлық неткеннен кейін мынау неге ирокқа, қазға, сосын мынау неге дейін ол бізде өзімізде қанша болады, соған кеткенше оңтүстікке қарай. Жалпы қыста да болады, құрық құсын е мысалы? Жоқ, енді ол құрға қарай қарамайды, құрық енді ол неткеннен кейін өзі ол бірінші қаңтарға дейін, январьға дейін ғана тұрған неткеннен кейін ол кетеді. Оның өзінің уақыттары бар, аңға шығатындар барлық уақытымен қашан қандай. Әрбір аңның, әрбір құстың өзінің уақыты бар, иә, атуға байланысты. Ол барлығы неткен, сол мына ережеде жазылған қашан, қанша екен, қандай срок, қандай уақытпен келетін өздері түгел ол сол ереже ішінде кірген тұрған неткеннен кейін. Ал енді мен айтып отырмын ғой, неге мына қазір ирок тұрға, қаздарға олар енді шығып кеткенше, соған дейін рұқсат аң ашылған. Ал енді міне қазір неткенде, міне қазір уақытта міне неге марал, шошқа, оларға өздерінің уақыттары бар. Ерікті неткенде сол неткенде басшысы 42-тен бастап, 31 декабрьға дейін алуға болады. Оның ішінде мынау неге ол ито тәртіп болғанда неткенде онда мынау ернелердің мүйізі бар, еркектерін атуға болады. Ал жалпы барлығы неткеннен кейін ол 1 ноябрьден бастап соғадан басталады ол. Біз айтып отырмын, барлық неге тәрбиесі бар тұғын. 15 февраль күні несі бітеді. Заң бойынша қысқа охота жабылады тұғын. Сол уақыттан кейін, басталады мынау есеп. Ол марттың 20-сына дейін өзі қармен қар түскен уақыттан кейін өзі несі бар, методикасы бар, соны сол тәрбиемен өзімен өткізеді тұғын. А бірақ мынау бізге, мынау неткенге, елікке,
сосын бар маралға, шошқаға, доңыз дейміз ғой, доңызға, ол рұқсат только жаңа жылға дейін ғана. Айтқанда, 31 қаңтар. Оларға бөлек рұқсат алу керек. Оларға бөлек рұқсат, оның бәрі өзіне неткенде, мынау ерекке өзі бөлек рұқсаты бар. Қазға оның өзі несі бар. Мынау біз неткенде марка дейміз, маркалары бар, содан кейін барып, мынау үлкен нелерге, ана айтып отырмын, қоянға, түлкіге, борсыққа, олардың әркім өз несіне, әркім рұқсаты бөлек. Ол бірін-бірімен, мынау мен жалпы алдым деп, ондай мына ерек, қаз дейді, ондай несі жоқ. Бөлек-бөлек өз әрі несіне түр-түрлі. Саны да жазыла ма? Саны да барлығы түгел еткендеген, өзіме рұқсат берілгенде бір басқа, бірақ рұқсат беріледі. Мынау екеуден, үшеуден, бесе ондай жоқ, тәрбие жоқ біз онда. Бірақ заңсыз аңшылық жүргізетіндер бар ғой. Енді ондай болады, бар міне өзіміз неткеннен кейін. 6 күн ашылды ғой, неткеннен кейін. Сол 6 күн ашылғанда бізде міне сол 4 кісі ұсталынды. Мына неткеннен кейін ерек жағынан, неткеннен кейін сол тәртіпті бұзған, ережені бұзылған үшін соларға міне штраф салынды. Түгел неткеннен кейін қазіргі уақытта олар нетеді. Салынады ол неткенде. Бірақ протоколы жазылды, түгел протокол бар, 4 адамға нетілген. Қандай жаза қолданылуы мүмкін? Қандай жауапкершілікке тартылады? Енді оның неткеннен кейін біреуі міне мынау өзі неткеннен кейін мылтықты баласына берген, әлі неткеннен кейін оған олай беруге, мылтықты басқа біреуге өз мылтығын ондай тәртіп жоқ. Біреу қағаздарын ұмытып кетіп үйінде түгел неткеннен кейін барың бар дейді, ал енді ол қағаз өзінде болу керек, рұқсат барлығы, билет барлығы өзінде болу керек. Сол неткеннен кейін. Мысалы өткен жылдың қорытындысы бойынша не айтар едіңіз, осы заңсыз аңшылармен күрес? Ал енді міне өзімізде биылғы міне жылда міне неткеннен кейін міне 4 не бар. Біз ана айтамыз ғой, сол неткенде өзіміз грубо дейміз ғой, неткен бұзылған, заңды бұзған. Ол факт 4-ы бар. Оның 4-ы неткеннен кейін, соның ішіндегі міне біреуі неткеннен кейін мынау. Не қандай аң түріне байланысты? Аңға байланысты ма? Доңыз атқан неткеннен кейін. Уақыты жабылған кезде аңға шығудың сондатылған неткеннен кейін. Одан кейін барып міне мынау неткенде Смирнов заказникте өздеріңіз білесіз, естігенсіздер, неткеннен кейін 11 елік атқан, ол да бар неткеннен кейін, ол жуырда соты болды. Бір адам 11 елік атқан ба? Екі адам 11 неткен, ол бүкіл барлық өзі неткенде естіген шығарды, ол неткеннен кейін мынау снегоходпен жүріп атқан, оның соты болды міне жуырда, сол неткеннен кейін. Одан кейін барып міне көктемде Есіл ауданында Астананың кісі бір неткеннен кейін қарашан атқан. Енді мынау неткенде қарашан ішінде қызыл кітапқа енгізілген не бар? Өзі мынау кеудесі қызыл, сол қараша бар, соны атқан, соның кісінде сол соты болып жуырда шешімі шықты. Жалпы біздің өңірді атуға тыйым салынған, қызыл кітапқа енгізілген қандай аң құс бар? Енді бізде аң құс оның ішінде неткен мынау бір түр қарашанікі бар, екі түр қараша бар, біреуі шыңқылдақ қаз дейміз, ол неткенде мынау орысша айтқанда пескулька дейді, өзі ол неткенде ұшып келе жатқанда жай көрінеді ғой. Бірақ енді оны айыру өте қиын, оны түгел неткен. Ол үшін не болу керек? Биолог болу керек, неткен кішкене қиындау. Сосын барып қарашан тағы да бір түр бар, казарка дейміз, неткенде мынау кеудесі қызыл. Сол бар, ол неткенде олар екеуі де неге қызыл кітапқа кіргізген, содан кейін барып аққу бар бізде неткеннен кейін, ол көріпсіздер аққу да қызыл кітапта. Одан кейін тырна бар бізде неткеннен кейін келеді ғой. Ал енді мынау неткеннен кейін қалғандар бұны бүкіл несін айтқанда мынау өзі аққу өз тырнамен өзіміздің бізде ұясы болады, балапандар осында шығады. Ал қалғандары көбінесе нетеді мынау неткенде күзде, көктемде біздің жақтан өтетін түгел. Бірде оңтүстікке қарай, көктемде солтүстікке қарай нететін. Өзі мына бізде жолы, құстардың ұшып өтетін жол. Сол уақытта кездеседі түгел неткеннен кейін. Облыс аумағында заңды түрде тіркелген қанша аңшы бар? Бізде қазір міне біз өзімізде облыс бойынша 10,000-нан артық аңшы бар. Соның ішінен енді неткеннен кейін шығатындары да бар, шықпайтындары бар. Ал енді мынау өзі өзі неткеннен кейін мынау үкіметтің, мемлекеттің несімен билеті бар, тіркелген, сондай саң бар 10,000-нан артық. Қазір енді қысқа отын дайындау науқаны жүріп жатыр. Осы жөнді атқарылған жұмыстар жайлы тоқтала кетсеңіз. Енді міне біз қазір биылғы жылы міне осындай комитеттен өзімізден мынау неге рұқсат алған облыс бойынша 345 мың
текше метр ағаш, дайындалған, шығарылған, ұсынған рұқсатын алынған. Ол қандай ағаш? Ол өзі неткеннен кейін, тек қана міне ауру сосын барып неткеннен кейін, жапырағы жоқ неткеннен кейін, кигон, сондай ағаш, тек қана ауру жағынан нетілген, өзі нетілгенде. Одан басқа 20 мың текше метр ағаш бар, енді ағашты күтім керек қой, ағаштың ішіндегі тұл, мынау кейбір жерден теріп-теріп ағашты кесу керек. Оның өйткені өзімнің жас кезінде неткеннен кейін бәрін тұл неткен, сондай теріп кететін 20 мың не бар. Одан басқа жалпы есетін ағаш бар. Енді былай айтқанда ол неткенде мынау ағашты неткенде жалғыз отынға нетпейді ғой. Тақтай бар, брус бар. Анау штакетник бар, неге крокко, неге сабал тағаса, бәрін тұл, сол неге переработка шығатын ағаш, оның несі өзі рұқсаты ол бүрік. Ол бөлуге, өндіріске қажет. Ол неткенде, ол жасы келген ағаш, міне бізде қайын, қайынды. 61 жастан кейін биік болса, келгеннен кейін, оны жалпы кесуге рұқсат болады. Оны сонда неткеннен кейін 235 мың текше метр ағаш нетілген. Соны өзімнің жеке меншіктері бар ғой, біз использовать. Солар өздері дайындап, өздері нетеді өткен. Оның ішінен шын айтқанда айтып отырғаным неге бір 20-дан 30% мынау тақтай неге енді неге кетеді, қалғандары сол отын болады ғой, өйткені оның ішінен кететін барлығы түгел анау неге іске жарамайды, ол отынға да кетеді. Сол өзі 70% сол ең көп болғанда 70% отынға кетеді. Ал сол бүкіл неткеннен кейін облыс бойынша өзі бүкіл неткеннен кейін мына үлес қыздарда барлығын түгел бар, и мына ағаш дайындаймын дегенге нететін ол барлығына рұқсаттары бар, тек қана халық өзі дайындап үлес қыздармен алуға нетеді. Ешқандай бүгін өт не жоқ түгел. Биыл жаңадан ағаштар отырғызылды ғой. Оны биыл міне неткеннен кейін өзіміз сол ағаш отырғызылған, биыл міне 800 гектар ағаш отырғызған биыл, жас ағаш. Ол да айтып отырғанда, бүкіл өзі неткеннен кейін жеке меншіктер отырғызды, мына ағаш кескендер. Бір ағаш кесе екі ағаш отырғызу керек қой. Соны неткеннен не бар, содан кейін барып мынау орман шаруашылығы мекемесі бар. Сосын барып мынау Көкшетау жақта, Айыртау ауданында бізде ана Көкшетаудың ұлттық парк бар ғой, соның өздері филиалдары отырғызылған барлығы түгін неткеннен кейін. Жақсы. Заңсыз ағаш кесумен күрес қалай жүргізілуде? Ол неткеннен кейін ол өзі қазір сол қарайтын, біз қараймыз, тексереміз. Одан кейін мына неткеннен кейін жеке меншіктер өздері берілген жерлер оларды қарайды. И мынау сосын барып лесхоздар бар, олар өздері неткеннен кейін лесниктер бар, орман шаруашылықтары сол нетеді, олар тексереді. Бірақ енді ондай нелер бар. Жағдай бар, тіркелді, иә? Тіркелген, оның барлығы неткеннен кейін ол оны жоқ деп айтуға болмайды. Ал енді мынау бір ағашқа кіріп кетіп, бір неткеннен кейін қазір техниканы білесіз ғой, ара неткен сияқты сондай ондай фактылар бар. Оның барлығы түгел өзі сол нетілгеннен кейін ұсталынған уақытында сотқа жіберіледі, сот шешеді қандай неткен. Осы бағытта мысалы заңсыз ағаш кесуге байланысты бір жетілдіру жұмыстары бір жүргізіліп жатыр ма? Ол өзі ылғи жылдағысын несімен күресті тиімдету үшін дегендей сол барлығы жүргізіп жатыр. Оның неткенін оған қарағанда былтырғыда бұрынғыдан қарағанша қазір биылғы онша неткен өсімді өсті деп айта алмаймын мен. Аз ба, азайды ма? Азайды кішкене, бірақ әлі жыл әлі біткен жоқ. Әлі бізде өз 4 айымыз бар ғой. Ол нағыз мен үшін айтқанда уақыт келетін уақыт сол неткеннен кейін күзге қарай сосын барып қыстыгүні и көктемдегі шейін ететін түгін. Орман өртіне байланысты не айтасыз? Орман өртіне биыл енді міне неткен тіркелген 9 факт бар өрт болған түгіл неткеннен кейін. Соның ішінде түгіл неткеннен кейін ол мынау мәселе биылғы жылы өз ауа райында бізге қарай неткенде сол 9 фактіні көктемде неткен. Соны неткеннен кейін қазір міне осы міне күзде әлі тіркелген өрт болды деп ондай не жоқ қазір. Қазір уақытта. И айтып отырмын, ауа райы жаңа өзі көріп тұрсыз неткеннен кейін жаңбыр. Екінші жауын шашын бар. Екіншіден мынау әлі нелер ауыл шаруашылығы только жаңа ғана енді уже несін бастап әлі неге көбінесе сол ауыл шаруашылығы міне көктемде сабанды гидротанның барлығын түгел сосын барып өз жерлерін тазалайды ана неткеннен кейін. Бұл осы бағытта сабанды жақпауға байланысты түсіндіру жұмыстарын жүргізесіздер ма? Әңгімелесу ол барлығы әңгіме сосын барып мектепте мына жеке меншіктерге барлығын сол неткеннен кейін өткізеді. Сосын барып бізде жылда мынау әкімшілік өткізеді ғой өзі неткеннен кейін мына көктемнің алдында
жиналыстарын туған еткен. Ол нәтиже бар ма? Ол бар ғой, сол бәрін өткізгенде, сонда бәрін өтті, ол айтылады, халыққа ол түсіндіру, айту ол көп, бәрлігі бар. Бірақ енді болғанмен ол өрт болып тұр қазір уақытта. Ірі өрт бар ма ішінде әлде? Жоқ, оның ішінде ірі өрт жоқ, оның ішіндегі түгел өзі ол неткенде. Басым көпшілігі неге байланысты? Қандай жағдайға байланысты? Ол неткенде міне мына көктемде сол сабан? Сол сабан, сосын арамшөп, неткен өрт жерлерінде неткен. Ал енді күздігі мына неткенде ол да болады, неткеннің өзі мынау неткеннің статистика бойынша сол көктем мен күзді. Күзде тағы да неткеннен кейін мынау сабан неткеннен кейін мынау жерді жұтқан уақытта сол, сосын барып тағы да мынау кішкене шөп дайындау уақыт болғанда кішкене неткеннен кейін тракторлер бар, ана ескіргішілдер, содан кейін барып неткеннен кейін шөп уақытына. Но биылғы шөп уақыты енді шын айтқанда бітуге де жақындады, бірақ ауа райы байланысты ондай биыл шөп несінде уақытында өрт болған жоқ. Бір жарым гектардан бар, ең үлкен жетеуден бар, жеті гектар ағаш неткен. Ол өйткенде көктемдегі неткенде әлі жерді қатып тұрады, ол мынау жел дауыл уақытында нетеді ғой, ол халық сол сабаның күйдіреді, ана неткенге сосын шалмаған ескі жерлерінің арамшөптерін күйдіргенде жел уақытын нетеді, сол мынау енді өткенде дауыл күні жел болған күні нетеді, сол неткен өткен ғой, ол неткенге. Мынау айтты, мен 9 гектар неткенде факт болғанда ол түгел ағаш күйіп кетті деп айтуға болмайды олай. Иә, қаншалықты зардап тиді ормандарға? Манағы айтқаныңыз ол егіс даласының ба, әлде жану, әлде сол ормандардың ба? Ормандыкі ғана, орман ішімен өткен өрт болды. Орманның ішімен өткен өрт. Ішіндегі болған өрт. Оның ішін дегенде мына бізде қайың ғой, кішкене өртке оның несі мынау қарағай болса онда жаман. Қарағай бір өткенде ол күйіп кетеді, неткеннен кейін көк болғанымен бәрі де күйіп кетеді. Ал қайың ол кішкене неткеннен кейін өзі қайтадан нетіп, өзі өзіміздің несі ғой, ол неткеннен кейін тырмысып қайтадан өседі. Қайтадан өседі, иә? Өсе береді, көк жапырағын шығарып неткен сол. Содан кейін мына біз айтамыз ғой, жібек құрты бар, ол да неткеннен кейін биыл көрдіңіздер ғой, неткеннен кейін былтырғыдан аздау болғанымен жапырақ желінгеннен кейін қазір қайтадан жапырағы шығып и келесі жылға бүршігін қайтадан шығып келесі жылға ол да жапырақтанады тағы да. Қайтадан қалпына келеді, иә? Қалпына келеді. Ол біздің қайың, ақ қайың ондай несі бар ол. Қасиеті бар сондай, иә? Қасиеті сондай неткен. Ал қарағай, бірақ жібек құрты қарағай жемейді шығар? Қарағай жемейді ол неткен. Өзі де ол, оларда да жібек құрты тек қана қайыңды, одан кейін не болмаса, қайың болмаса терекке, сосын барып мына нелерге басқа ағаштарға нетіп ол, ито жапырағы бар ағаш нетеді ол. Бірақ теректі өз қалпына келеді ғой. Теректі сол біздегі мына жапырақтар бар ағаш айтып отырмын, тағы да айтып өтейін, неткеннен кейін ол өзі қайтадан бүршігі шығады. Сол бүршігі қайта жоқ, биылғы неткеннен кейін желінгеннен кейін бүршігі қайтадан жапырағын өзі етеді, содан кейін барып жапырақтанады, одан кейін тағы да неткеннен кейін бүршігін шығарады, келесі көктемде қайтадан жапырағы шығады ол ағаштан. Алдағы жоспарларыңыз қандай? Енді бізде қазір жоспар мына сол неткеннен кейін қазір өзі неткеннен күздік мәселелерді өткізу керек, түгел мына біріншіден өрт болмасын, неткеннен кейін ең үлкен. Содан кейін барып мына неткеннен кейін халық өзі отын дайындап алса, ертең заңсыз ағаш кесу да болмайды ондай түгел, неткеннен кейін сол. Сосын барып мынау аң жағын түгел нетіп жақсы өткізіп, түгел неткеннен кейін ол халыққа біріншіден неткеннен кейін демалыс та, және екіншіден өзі неткеннен кейін мынау дәстүр бойынша үстелге де тамақ түседі ғой, түгел еті бар неткеннен кейін деген мынау, сосын барып неткенде мынау қазирок бәрі неткеннен, ол да не ғой, түгел неткеннен кейін. Ереже Бертайұлы, осымен диалог бағдарламасы тамам. Сізге көптен көп рахмет, жұмыстарыңызға табыс, жетістіктер тілейміз. Рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Құрметті көрермендер, осымен диалог бағдарламасы аяқталды. Арнайы эфирде қайта жүздесеміз. Аман сау болыңыздар.